Әйгерім Қалаубаева Нұрлан Әлімжанмен қарым-қатынасы жайлы айтты. Соңғы кезде жиі бірге шығып жүрген өнер адамдарына қатысты қауесет сөз көбейген еді. Әйгерім Қалаубаева өнердегі әріптесі Нұрлан Әлімжан екеуі жайында айтылып жүрген алып қашпа әңгіменің нүктесін қойды. Рас емес, Нұрлан екеуміз сонау бала кезден бір-бірімізге еркелеп өскен достармыз. Жұмысымызға үлкен жауапкершілікпен қараймыз. Ешкімнің отбасы ойрандалған жоқ, шүкір. Бізді байланыстыратын өнер. Біз бір-біріміздің жеке шекарамызға мұрын сұқпаймыз. Әркім өз әлемінде бақытты. О жаратқан ием, елім, ата-анам, ер азаматым, балаларым, бауырларым және менің қымбатты инста әлеміндегі дос аман болсын. Әмин. Өмірдегі досым, өнердегі әріптесім Нұрлан екеуміздің бірігіп жасаған жұмысымыздың, яғни «Рас па» атты бейнебаянымыздың кадрдан тыс сәттерінен үзінді видеоларды тамашалаңыздар, деп жазды ол.